Армысыздар, құрметті көрермен. Есімім Бақдәулет және бүгінгі менің жеке сұхбатыма қош келдіңіздер. Егер де әлі осы YouTube каналға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар, себебі алдағы уақытта дәл осы секілді өзге де жеке сұхбаттар YouTube каналымызда жиі жарияланып отыратын болады. Бүгінгі сұхбатымыздың қонағы Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің профессоры, Әлем жазушылар одағының мүшесі, Қазақстан Республикасының журналистер одағының мүшесі, бизнес кеңесші Қастер Сарқытқан. Аға, бүгінгі біздің сұхбатымызға қош келдіңіз. Сәлем, Бақдәулет, армысыздар, құрметті достар, көрермендер. Шақырғаныңызға көп рахмет, Бақдәулет. Мен де өте қуаныштымын сізді көріп отырғанымызға. Қалыңыз қалай? Аллаға шүкір, жақсы. Жақсы, өте керемет. Енді бүгінгі біздің сұхбатымыздағы менің сізге қоймақ алғашқы сұрағым. Дәл қазіргі қоғамда осы табыс, жетістікке жету жайында өте көптеген түсініктер, әрбір адамдар өзінің пікірін әрқалай білдіруде. Бірақ барлығы дерлік дәл қазіргі уақытта шын табыс жолына бастай бермейді. Енді сол көп пікірдің дұрысын табу енді дәл қазір өте қиын ғой. Сондықтан сізден сұрарым, сіздің көз қарасыңыз қалай? Дәл осы табыс дегеніміз не? Табыстың кілті неде? Осы сұрақтардың басын ашып, маған нақтылап берсеңіз. Өте жақсы, Бақдәулет, керемет, орынды және өзекті сұрақ қойып отырсың. Жалпы адам баласы өмірге келген уақытта ол алға жылжу үшін, даму үшін, көркейіп гүлдену үшін келеді. Ешбір адам баласы кергетейін, күйрейін, өмірден жолым болмайтын бақытсыз адам болайын деп келмейді. Бұл адам баласының табиғи қасиеті. Сондықтан Абай атамыз айтқандай, әркімнің өнерге бар таласы деп, әрбір адамның табысқа жетуге толық құқығы бар. Және мүмкіндігі де бар. Сондықтан біз әрбір адамның табысқа жетуіне талпынуын біз қолдауымыз керек. Осы уақытта біздің қоғамда, Қазақстан қоғамда нарыққа өткеннен бері адамдардың жеке басының дамуы, табысқа жетуі, осыған қатысты дүниелер айтылып, жазылып жатыр. Бұл қуантарлық жағдай. Себебі осындай кітаптардың болуы, адамдардың көбірек сөйлеуі, бұл біздің халыққа керек. Кейбіреулер айтады, осыңде ақыл айтқыштар көбейіп кетті деген сияқты. Негізінен ақыл айтқыштардың көп болғаны ақыл айтпайтындардың көп болғанына қарағанда жақсы. Сен өзің керекті ақылды өзің талдап аласың. Елдің айтуы ол ел үшін. Сенің міндетің оның ішінен екшеп, елеп өзіңе керекті пайдалы ақпаратты алуың керек. Ал енді менің айтпағым біздің өмірімізде табыс туралы көзқарас дұрыс қалыптаспай отыр. Табысты адамдар тек қана материалдық дүниенің көптігімен өлшейтін бір көзқарас қалыптасып отыр. Кімнің дәулет болғанда материалдық жақтары, игіліктерге көбірек қолы жетсе, былайша айтқанда бай болса, ол табысқа жеткен адам деп санайтын бір қоғамдық көзқарас өкінішке орай қалыптасып отыр. Шын мәнінде ол табыс деген мүлде басқа дүние. Табыс, байлық, бақыт, бұл үшеуі мен мына өзімнің кітабымда ешқашан жоқ деме, табыс әр адамның жүрегінде, өз әлемінің ішінде деген осы кітапта ашық айтылған. Табыс дегеніміз жалпы әркімнің өзінің еңбегі арқылы, табан ет маңдай тері арқылы жететін өзінің кәсібі, өзінің мамандығы саласындағы биігі деп айтуға болады. Мысалы, бір мұғалім өзінің мұғалімдік кәсібін жақсы көріп, беріле істеп, өз саласында биік нәтижеге қол жететін болса, ол адам табысқа жеткен адам. Бір аспаз тамақ істейтін, ол да өзінің саласында жақсы тамақтар жасап, тұтынушылардың көңілінен шығатын болса, ол да табысқа жеткен адам. Дәрігер де солай, кәсіпкер де солай. Мейлі ол қандай салада істеуі маңызды емес, тек өзінің істеген саласын жақсы көріп, соған беріле істеп,
тұтынушыларын риза ететін болса, ол табысқа жеткен және табысқа жету жолдағы адам деп айтуға болады. Демек табыстың кілті осында. Табыстың кілті осында. Біріншіден, табыстың кілті адамның өзінің мамандығын құлай сүюінде жатыр. Егер өз мамандығын құлай сүймейтін болса, онда ол оны беріле жан тәнімен істемейді. Жан тәнімен істемеген жерде нәтиже болмақ емес. Сондықтан табыс әр адамның жүрегінде жатыр. Өзін бағалауында жатыр. Өзінің кәсібіне деген махаббатында, адалдығында жатыр. Сондықтан біз табысты осылай қарауымыз керек. Егер бір адам өзінің жолында, жұмысының жолында оқып, үйреніп жүретін болса, әлде бір үлкен бір нәтижеге жетпесе де, біз оны да табыс жолындағы адам деп айтуымызға болады. Өйткені табыс менің түсінігімде ол нәтиже емес, ол тоқтаусыз процесс жүріп жатқан. Ол үздіксіз әрекет. Сондықтан мен міне табысқа жеттім деп бір биікке жеттім, осымен болдым деуге болмайды. Табыс ол мәңгілік процесс. Сен 100 жыл ғұмыр кешсең, 100 жыл тоқтаусыз еңбек етуің. Сондықтан мен өте бағалаймын өзінің шыққан биігінде қалған адамдарды. Егер ол өз белгілі уақытта бір биікке шығып табысқа жетіп, ал ертеңінде сол табыстың биігін көтере алмай, былайша айтқанда жұлдыз аурумен ауырып, сол биігінен құлайтын болса, ол табысқа жеткен адам болып саналмайды. Сондықтан табыс сенің жеткен биігіңде өміріңнің соңына дейін қала алатын болсаң, әне сол табыс. Менің түсіндігім осы. Енді сол табыс деп жатырмыз, яғни табыстың кілті, табысқа байланысты сіз өзіңіздің ешқашан жоқ демек кітабында жаздым дедіңіз. Енді менің сұрағым, осы кітапты жазудағы сол кездегі басты мақсатыңыз не болған? Өте жақсы. Бұл сұрақтар маған жиі қойылады. Мына менің қолымдағы ешқашан жоқ деме деген кітапты мен алғашында сөздің шынын айтқанда, мен бұны үлкен кітап қылып жазып, бүкіл Қазақстанға тарататындай, неше мың тиражбен шығаратындай кітап жасайым деп ойламадым, Бақдәулет. Ең басында бұл кітапты мен өзім үшін жаздым. Өйткені менің білесіздер, мен Қытай Халық Республикасында туып өстім. Қазақстанға келдім, өмірде көрген қиындықтарым, жалпы адамдардан көрген қиындықтарым да чет қақпай көру, толып жатқан қиындықтар бастан кешті. Сол уақытта адам ретінде кейде қиналып, тығырыққа тірелген сәттерім көбірек болды. Сол уақытта өзімді өзім қамшылау үшін, шаршап қалмау үшін, алға қойған мақсатыма жету үшін өзімді іштей дамытудың қажет екендігін түсіндім. Содан бастап табысқа жеткен, алға қойған мақсатына жеткен, жалпы адам тәрбиелейтін кітаптарды оқып, содан керекті дүниелерді өзім жазушы адам болғандықтан дәптеріме түсіріп жаза бастадым. Содан Еуропаға бардым, ол жерде де біраз білімді асырдым. Содан кейін осы кітапты бастап жаза бастадым. Содан бұл жазған ойларым көбейіп, мазмұны кеңіп, айтар сөзім көбейген соң ой келді. Бұны кітап қылып жазып, өзіміздің қазақ тілді аудиторияға таратайын. Солармен бөлісейін, өзімнің өмірдегі тәжірибемді, алған білімімді жұртпен бөлісейін деген мақсат келді. Оның үстінде мен кәсіпкерлікпен біраз жылда айналыстым. Үлкен халықаралық корпорацияның басшы жұмыстарында болдым. Сонымен бірге университетте де осы 30 жылдай осы бизнеске қатысты, экономикаға қатысты, қаржылық және ақшаны басқару туралы, банктік қызметтер туралы лекцияларды көп оқыдым. Сонымен бір жағы практика, бір жағы теориялық білімдер болғандықтан өмірде көрген тәжірибелеріміз тағы бар. Соның негізінде осы үш үлкен қайнардың негізінде мен осы кітапты 4 жылда жаздым. 4 жыл уақытым кетті.
4 жылда жазып, былтыр 2020 жылы бұл кітап осындай сұраныспен бүкіл Қазақстанға тарады деп ойлаймын. Жақсы. Маған дәл осы кітабыңыз өте қатты ұнады. Себебі мен осы университетке түскелі бері осы ешқашан жоқ демей сіз маған табыстағалы бері мен осы кітапты бір 3 күннің ішінде оқып бітірген шығармын. Енді кітаптың ішіндегі маған өте қатты, жүрегіме жақын түскен және дәл осы кітаптың ішіндегі сол тақырыпқа байланысты сұрақ қойсам деп сізге. Жақсы, қойыңыз. Кітапта сіз осы табысқа жеткізетін және табысқа жеткізбейтін ойлау жүйесі жайында айтып өткен едіңіз. Енді мен сізден сұрарым, осы адам бойына табысқа жеткізбейтін қандай қасиеттерді айтар едіңіз? Өте жақсы. Қасиеттерден біздер Аллах болуымыз керек деп ойлайсыз. Өте жақсы. Адам баласы өмірге келгеннен кейін ол белгілі бір ортада өседі. Ол жақсы орта болуы да мүмкін, немесе нашар ортада болуы мүмкін. Қалай болмасын, адам баласы белгілі бір ортаның жемісі, өнімі деп айтуға болады. Сондықтан адам баласы өзінің ұшқан ұясы, қоршаған ортасы, алған білімі негізінде өзінің танымын қалыптастырады. Адамдық таным деген нәрсе өте маңызды. Себебі адамның танымының көкжиегі әр алуан. Біреудің таным көкжиегі кең, біреудің танымының көкжиегі өте тар. Сондықтан олар кез келген мәселеге байланысты, өмірдегі сұрақтарға байланысты, кез келген адамдармен болған қарым-қатынасқа байланысты, жалпы кез келген сұраққа байланысты олар өзінің қалыптастырған танымы бойынша қарайды. Былайша айтқанда, өзінің танымын стандарт етіп, өлшем етіп, бүкіл дүниені сонымен қарайды. Егер өзінің жаңа көрген білген танымы негізінде жасаған дүние танымы бойынша қарайды, соған сай келетін болса, қабылдайды, оған сай келмейтін болса, қабылдамайды, қарсы шығады. Сондықтан адамның танымы өте маңызды. Ал адамның танымына не әсер етеді? Адамның танымына әсер ететін факторлар жаңа айтқандай, өскен ортасы, жасаған кезеңі, уақыты, айналасында қоршаған достары, оқыған кітабы, алған ақпараты, міне осындай дүниелер әсер етеді. Сонымен бірге адамның өзінің Құдай берген табиғатынан қалыптасқан мінезінің де әсері болады. Мінезінің де әсері болады. Жалпы адамның мінезі, ол табиғаттың берген сый деп қабылдауға болады. Мысалы, сәл тақырыпты кеңірек айтатын болсақ, жер шары үлкен айналыс жасайды. Күнді айналу барысында ол 360 күн шамасында бір жылда күнді бір рет айналып шығады. Осы барысында ол шоқ жұлдыздардың айналып өтеді. Әрбір шоқ жұлдызға шамамен 27-30 күн шамасында уақыт кетеді. Былайша айтқанда, әрбір шоқ жұлдызды бір ауыл деп есептейтін болсақ, жаңағы жер шары қонақ болып, сол ауылдың басынан кіріп, аяғына шыққанға дейін, сол 27-28-30 күн шамасында уақыт кетеді. Міне осы табиғаттың заңдылығы не сондай, осы шоқ жұлдыздарға бүкіл ерекшеліктер, сипаттар шоғырланған. Сол уақытта өмірге келген, сол уақытта бойға біткен балалар әненде сондай мінездерді, ерекшеліктерді бойына ала бастайды. Сонымен бірге оның атасынан, әкесінен, ана жағынан келетін гендік қасиеттер тоғысады да адамның мінезінің негізін құрайды. Одан кейін жаңағы айтқандай өскен ортасы, жасаған дәуірі, көргені, айналасындағы достары, тоқыған дүниелері ол адамның толық мінезін қалыптастырады. Біз мынау рухани кеселдер деген бар. Рухани кеселдерге қызғаншақтық, іштарлық, біреуді көре алмау, кекшілдік, жаңағы жалпы адам баласының өрлеуіне, дамуына кедергі болатын осындай бір ауырулар болады. Бұлай қарасаң адам сап-сау, бірақ рухани жақтан ауру. Біреуді көре алмайды. Досы бір жақсы көлік алатын болса, оған іші тарылады. Бірден оның санасына, бұл қайдан алды бұл көлікті? Әкесі алып берді ғой. Болмаса әйелінің төркіні көмектесті ғой, дейді.
бір жақсы үй алатын болса, оған да солай күмәнмен қарайды. Бірінші кезекте ондай адамның басына қараңғы, көлеңкелі, күмәнді ойлар сап ете түседі. Мына досым өзінің адал еңбегімен алды ғой деген ой келмейді. Ыңғай көлеңкелі ой алдымен келеді. Міне осындай адамдар біз рухани аурулар дейміз. Бірақ олар өздерін білмейді. Сондықтан рухани аурулар осы адамдардың табысқа жетпеуіне, өмірде жолы болмауына үлкен тосқауылдық жасайды. Бірақ оны ол адам біліп жатпайды. Мен де толықтай сіздің айтқаныңызбен келісемін. Өйткені менде естіген іштарлық у секілді дейді. Адамның ішінде ол у болса, онда ол адамды өлтіреді. Сондықтан мұндай, мен ойлаған жоқпын бұны табысқа жеткізбейтін қасиеттердің бірі деп, бірақ жалпы адами тұрғыда даму үшін іштарлықтың. Дұрыс айтасыз. Мысалы, табысқа жеткен адамдарды қарасаң, мен әрбір саладан өзім. Ол адамдарда үлкен бір ерекшелік болады. Ол адамдарға көмектесуге дайын тұрады. Өйткені ол өзі қалай табысқа жетті, соны елмен бөліссем деген ой болады. Бұл табысқа жеткен адамдардың бойындағы ең үлкен қасиеттің бірі. Ал табысқа жетпейтін адам, ол өзім дегеннен аспайды. Ол өзім деген адам, мысалы, жұмылған жұдырық қылды. Сен қолың жұмып отыр, ештеңе түсе ме, алақанға түспейді. Алақанды ашу керек. Сонда алақанға түседі. Ана адам өзінің жан дүниесін жұмып алған жұдырық қылды. Ешкімге ашылмайды, ешкімге ештеңесін бергісі келмейді, және ешкімнің ештеңесін қабылдағысы келмейді. Бағанағы айтқандай өзінің таным шеңберінде мықтап бекіп алған. Одан шыға алмайды. Оған сен мына кітапты берсең, ол оқымайды. Жақтырмайды. Айтқан ақылыңды тыңдамайды. Әкесі айтады, дос айтады, жар айтады, бәрібір кірмейді оған санасына. Өйткені ол сол өзінің шеңберін мықтап күзетті қойып бекітіп алған. Басқаларды кіргізбейді, не өзіндегі барды басқаға бөліспейді. Содан кейін айтады, адамдар мені түсінбейді. Мен адамдар түсінбей қорбап жүрмін дейді. Шын мәнінде ол елді түсінбейді. Адамдардың, мынау табысқа жетпейтін адамдардың бір қызық жері, олар өздерін басқалар мені түсінбей жүр деп санайды. Ол ашылмаса, ел оны қалай түсінеді? Елмен пікір алмаспаса, орта ой қозғамаса, қалай түсіністік қалыптасады? Дұрыс па? Демек, алмасу керек. Алмасу керек, міндетті түрде. Ол адамның ой санасы бір көлшік қылды. Оған міндетті түрде су ағып кіру керек, және су ағып шығу керек. Табиғаттың заңы бойынша. Егер ол көлшікке таза су өзен болып ағып келмесе, не өзен болып, бұлақ болып ағып шықпаса, ол көлшік тұра қайтеді, сасиды. Оған жаңағы қыбырлаған, жыбырлағандардың бәрі үйір болады. Міне. Оның ойы ластана береді. Мынай сөз бар ғой қазақта. Қазанда не болса, қасыққа, не чөмішке, сол ілінеді дейді. Адамның жан дүниесінде қандай ой, қандай тазалық болса, сондай таза дүниелер оның аузынан шығады. Оның іс-қимылдарынан көрініп тұрады. Ал адамның жан дүниесі лас болса, оның аузынан боқтық үзілмейді. Жаман сөз үзілмейді. Ал әрекеті анайы болады, дөрекі болады елмен. Сыпайылық қарым-қатынас жасамайды. Көрініп тұрады. Қастер аға, жауабыңызға өте көп рахмет. Қойылған сұрақтың түбірінен алып тұрып, тақырыпты толық аша білдіңіз. Көп рахмет сізге. Енді келесі біздің сұрағымыз ол дәл қазіргі қоғамда көпшілігіміздің қалайтынымыз ол сапалы өмір. Ал енді сол сапалы өмір сүруге не әсер етеді деп ойлайсыз? Қайткенде сол сапалы өмірге қол жеткізе аламыз. Өте жақсы. Жаңада айтып өттік, адам баласы өмірге келгеннен кейін ол сапалы өмірге сүруге құлы және соған талпыну керек. Өйткені адам баласы негізі біз тектен текке өмірге келгенбіз жоқ. Әрбір адамды Алла тағала жаратушы белгілі мақсатпен өмірге жібереді. Өзің ойлап көрші енді, бүкіл дүниенің 18 мың ғаламның ядросы болып, соның өзегі болып жаратылған адам баласы
текке өмірге келді деуге мүлде қисынға келмейді. Адам баласы өмірге белгілі мақсатпен келеді. Ал осы мақсат жолында адам үнемі талпыну керек. Себебі адамның бойындағы жан ол мына Құдайдың мәңгілік нұрының бір жарқ еткен сәулесі. Сондықтан адам баласы өмірге құштар. Адам баласы қиындық көрсе де, қартайса да, мына жарық дүниеден қол үзгісі келмейтін себеп сол. Адамдар Құдайдың және жаратушының шексіз жарық нұрының шағылысып түскен сәулесі секілді дүние. Сондықтан олар жақсылыққа талпыну керек. Сапалы өмірге талпыну керек. Тазалыққа талпыну керек. Имандылыққа талпыну керек. Білімділікке, дәулеттілікке талпыну керек. Жалпы адам баласы ең жақсы дүниелерге талпыну керек. Бірақ өкінішке орай адамдардың талпынуымен бірге қиындықтар да көп. Өйткені жалпы өмірдің өзі қиындықтарға толы, сынақтарға толы. Сынақ деген уақытта біз көп адамдар ойлаймыз, қиындықтар, аурулар, жоқшылықтар, тағы басқа бір проблемалар ғана қиындық болған дүниелер. Осылар ғана сынақ деп. Жоқ. Сынақ деген жақсылықтың өзі де сынақ. Байлықтың өзі де сынақ. Білімнің өзі де сынақ. Мәртебе, атақ, даңқ бәрі сынақ. Сыналмайтын, адамның сынаққа түспейтін уақыты жоқ. Сәт сайын, минут сайын, барлық уақытта адамдар сынақпен жүреді. Сондықтан адамдардың кез келген ортада, түрліше жағдайларда өмір сүруі, адамдардың сапалы өмірге жетуіне кейде бір қолдау көрсетеді, кейде өзінің кедергісін келтіреді. Бұл көбінде дәуіріне, уақытқа да байланысты. Мысалы, кейбір уақыттарда соғыстар болады өмірде. Міне ол уақытта сенің жаңағы жасаймын деген керемет болашағың жасалмай қалады. Өйткені байтал түгіл бас қайғы деген бастың амандығы бірінші орынға өтіп кетеді. Енді бір уақыт болады, сенің ортаң, туып өскен ортаң саған ондай мүмкіндік бере алмайды. Мысалы, жоқшылық, кедейшілік ортада өскен адамдар дарынды болса да, ана топыраққа түсіп, содан өнім бермей, сол топырақта чіріп кеткен ана астықтың дәні секілді, өзінің керемет дарынын, қабілетін ашып көрсете алмай кетеді. Бұл оның жаңа уақытпен өзінің ортасына байланысты болып қалады. Енді кейбір орталар болады, оған мүмкіндік береді. Мысалы, біздің қазақтың алашордалы уақытындағы, одан бұрынғы, одан кейінгі былай қарайтын болсақ, осы жұртқа таныс бүгінгі, біздің ұлықтап жүретін, біздің құрмет көрсететін ұлт зиялыларының көбі сол бардам орталардың балалары. Дәулетті адамның балалары. Оқыған, тоқыған, ел билеген, осындай бір әулеттен шыққандар. Себебі ол уақытта екінің бірі білімге қол жете бермейді. Енді ол бүгінде де бар ғой, бүгінде де бар. Мәселен, бүгінде бір шетелдерге керемет бір оқу орнын оқуың үшін, енді мемлекеттің де мүмкіндігі бар беріп жатқан. Бірақ жеке адамның мүмкіндігі болса, оның жақсы білім алуына да мүмкіндік бар. Сондықтан өскен орта, жасаған уақыты, дәуірі, содан кейін жаңағы сол орта, сол дәуір негізінде қалыптасқан, өзінің мінезі негізінде қалыптасқан бағанағы дүние танымы осы адамдардың сапалы өмір сүруіне әсер етуші үш үлкен фактор деп есептеймін. Бірақ осының ішінде уақыт та, орта да қосымша фактор. Бірақ ең басты фактор адамның өзінің дүние танымында. Өйткені сондай нашар ортада, шарт жағдай жоқ ортада туылған, сөйтіп отырып адамзаттың тарихына өшпесіз қалдырған адамдар қаншама тарихта бар. Керісінше, сондай бай бағлан ортада, төрттілігі сай ортада туылып, бүгінгі таңда ештеңеге жарамай,
алқаш болып, көше кезіп, қаңғырып кеткен, не қылмыс өткізіп, өзінің өмірін күйреткен адамдар қаншама. Бұның барлығы адамның өзінің дүние танымына байланысты деп ойлаймын. Таным мәселесіне келтірген. Жақсы. Енді осы сапалы өмір сүруді айттыңыз, сапалы өмір сүруге әсер ететін факторларды айттыңыз. Сіздің кітабыңызды оқып отырып, мен сол адамның өмірінің жақсы және не болмаса енді жаман деңгейде, мысалы сапалы, сапасыз болуына тағы да әсер ететін нәрсе ол энергия дегенде сөз келтірген екенсіз. Енді сол мен білгім келетіні, ол қандай энергия сіз айтпақ? Бұл өте бір қызық дүние. Баяғыда бір халықаралық конференцияда бір баяндама жасаған. Мына дүниені ұстап тұрған зат емес, заңдылық деген. Өйткені біздің былай жай көзге қарайтын болсақ, бүкіл дүниені заттар құрап тұрған сықыл. Ағаш өсіп тұр, бұлттар кетіп барады, таулар қалқайып тұр, гүлдер жайқалып тұр дегендей. Бірақ осының түбінде үлкен заңдылықтар жұмыс жасап жатыр. Зат, энергия алмасулар жүріп жатады. Бірақ ол біздің жай көзге көрінбейді. Мысалы, екеуміз Бақдәулет сұхбаттасып отырмыз, екеуміз бір-біріміздің физикалық денелерімізді ғана көреміз. Ал біздің ішімізде, рухани әлемімізде ағыстар, ойлар сапырылысып жүріп жатыр. Бірақ біз оны көре алмаймыз. Өкінішке орай. Сондықтан адамның бойында да, мына табиғатта ауа, су айналып жатқандай, адамның бойында да осындай ой ағымы, энергия, сезім ағымы тоқтаусыз жүріп жатады. Жүріп жатады. Ал енді сол сіз айтып отырсыз, кітапта біреусі оң, екіншісі теріс ағым. Жақсы, енді біздер жаңағы теріс ағым туралы айтпай қойып, оң ағым. Қайткенде біз сол энергиямызды, не болмаса сол жаңағы өмірлік ағымдарды оң бағытқа бағыттаймыз дейсің ғой. Өте жақсы. Енді адамның оң энергияларды қалыптастыруы көбінде бағана айтқанымыздай адамның өзінің дүние танымына байланысты. Бағанағы қалыптасқан мінез негізінде адамның дүние танымы қалыптасады, дүние танымы негізінде ойлау жүйесі қалыптасады. Ойлау жүйесі. Мәселен, кез келген нәрсенің жүйесі бар ғой, компьютердің де жұмыс істеудің жүйесі бар. Сондықтан адамның да ойлау жүйесі бар. Ойлау жүйені дұрыс бағытқа бағамдау үшін бірінші кезекте адам өзін бағалау керек. Мен өмірге текке келгем жоқпын, менің міндетім бар деп адам өзін қадірлейтін болса, өзін бағалайтын болса, ол өзін жақсы көреді. Ал өзін жақсы көрген адам еш уақытта төмендемейді, қылмысқа бармайды, ұрлық жасамайды, өтірік айтпайды. Өзін жақсы көрген адам өзін биіктен көргісі келеді. Және өзі бір кемшілік өткізсе, өзін өзі кешіре алады. Көрдіңіз бе? Адам өзін кешіре білу керек. Егер өзін кешірмейтін болса, оның бағанағы ой ағымы улана береді. Өйткені ол өзінің іштей сана деңгейінде мүжи береді. Өзін өзі ар алдына сұраққа тартып, неге бүйтпедің, неге сөйтпедің деп өзін кінәлай береді. Одан түк пайда жоқ. Өйткені адам өзін кінәлау арқылы өзінің ішкі қуатын, энергиясын шаршатып алады, азайтып алады. Теріс ағымға қарай өтіп кетеді. Мына компьютерде де сол, қол телефонымызда да сол, оны біз зарядтаймыз ғой. Ол зарядтың мәңгілік қуаты жоқ. Ол 1-2 сағатта, 1 күнде бітеді. Сол сықылды адамның күнделікті энергиясы чекті. Мәңгі чексіз энергия жоқ адамда. Не үшін адамға түн берілді ұйықтайтын? Неге тамақ ішетін қылды адамды? Осының барлығы адамның энергиясын толықтырып тұру үшін. Ал енді бір жағынан адам өзін бағалаумен кешірумен бірге, екінші жағынан кез келген жақсылықты бағалай білу керек. Өзіндегі барды. Қанағат ету керек. Шүкіршілік ету керек. Өйткені адам баласы біреудің алдында, біреудің артында жүреді. Ол табиғи. Сен біреуде жоқ, біреуде бар дүние, өзіңде жоқ болса, оған іштарлық жасауға болмайды. Мен бағана айтқанымдай, оған іштарлық жасау, оны көре алмау сені мандытпайды. Біздің исламның құндылығы бойынша да
қалай тілейміз? Егер ол адам жақсы бір нәтижеге жетсе, Құдайдан не деп тілейміз? Ей Алла, мына досымның алған үйін, көлігін берекелет, және осындай дүниені маған да нәсіп ет деп тілеуіміз керек. Сонда ол бізге шынайы тілек, және ол бізге орындалуы мүмкін. Себебі адам баласын Алла тағала дені сау етіп, еркіндікте жасады ма, қол аяғы бүтін болды ма, демек оның табысқа жетуіне 80% мүмкіндігі бар. Енді қалған 20-10%-ды өз еңбегімен табуың керек қой. Бұл екінші жағынан. Үшінші жағынан, адам кез келген нашар ортадан да жақсы жағдай жасай білу керек. Кез келген ортадан жақсы жағдай жасау керек. Өйткені адам баласы кез келген нашар ортаға түсіп қалуы мүмкін. Міне сол уақытта одан торығып, одан безінуге болмайды. Кез келген нашар ортаның да өзінің саған беретін мүмкіндігі болады. Мысалы, мынау Қытайларда дағдарыс деген сөзді вейджи дейді. Вей деген сөз бұл көп мағыналы, бірақ оның негізгі үлкен мағынасы қауіп қатер. Ал жи деген сөздің мағынасы, оның да біраз мағынасы бар, бірақ соның тағы бір үлкен мағынасы ол мүмкіндік. Орай. Былайша айтқанда шанс. Сонда ол кез келген қауіп қатердің саған беретін шансы бар, мүмкіндігі бар деген сөз. Дағдарыс деген әне солай. Сондықтан кез келген нашар ортаға түсіп қалсаң да, одан шығатын мүмкіндік сөз жоқ болады. Мынау еврей деген халықтар әне сондай күшті сөзі бар. Кез келген болмайтын нәрсенің кем дегенде екі түрлі шешу жолы бар дейді. Кем дегенде екеу дейді. Көрдіңіз бе? Сондықтан біз кез келген мәселеге келген уақытта бітті, менің құлаған жерім осы, енді мен тұра алмаймын деп ой мүлде болмау керек. Адамда шексіз мүмкіндік бар. Мына кітапта міне ешқашан жоқ деме деген сөз. Мына жерде жүрек, мында ми. Екеуінің ортасы, екеуі бірігетін болса, мына шексіздік бар. Шексіздік белгісі ғой мұнда. Шексіздік белгісі. Көрдіңіз бе? Адамның жүрегі мен миы бірігіп жұмыс жасаған жерде адамның алмайтын қамалы жоқ. Мүмкіндік өте шексіз. Себебі бағана айтқанымыздай, адамды жаратушы иеміз әне сондай мол мүмкіндікпен жасалған. Және өзінің әрбір қасиетінен адамға тамшы етіп берген. Сондықтан Құдайдың құдіреті қанша шексіз болса, адамның құдіреті де сондай шексіз. Бірақ ол енді Құдайдың құдіреті мен адамның құдіретін салыстыруға келмейді. Біреу теңіздей болса, біреу тамшыдай болуы мүмкін. Бірақ сипат ұқсас екен. Толықтай келсем, бұл айтқан сөзіңізбен тіпті енді мен исламдан қатты білімім жоғары болмаса да, бірақ мынандай естуім бар. Адам баласы жақсылықты да, жамандықты да бірдей қалайды деген. Демек, адамның өзінің таңдауында, адамның өзінің сол нәрсені көре алуында деп дұрыс па? Дұрыс айтасың. Адамға жаратылуындағы ең үлкен жақсылықта, ең үлкен қиындықта адамның таңдау еркіндігі болуы. Егер бізде таңдау еркіндік болмаса, біз періштелердей болып кетуіміз мүмкін еді. Дұрыс айтасыз. Ешбір күнәдан пәк, ал ешбір таңдау мүмкіндігі берілмесе, біз хайуандай болып кетер едік. Өзіміздің табиғи жаратылыстық қажеттілігімізден басқаны білмейтін, рухани дүниеден алшақ болып кетер едік. Сондықтан бізге осындай мүмкіндік берді. Жалпы адам баласы өте күрделі, өте бай, өте алуан түрлі, өте тылсым дүние. Адам баласы. Адам баласы мына бүкіл дүниенің жаратылыстың негізі көзі. Былайша айтқанда, бүкіл 18.000 ғалам осы тек адам үшін жаратылды десек те артықтық болмайды. Адамның басты міндеті осы жаратылыстың сырын ашу. Сырын ашқанда барып, біздің көз аяғымыз кеңіп, не үшін келдік өмірге, мақсатымыз не деген сұраққа жауап беретін боламыз. Өте керемет. Қандай керемет. Жақсы, Әсер аға. Енді біздің көрермендеріміздің тағы бір сұрағы, бұл армандау не үшін маңызды? Өте жақсы. Армандау, адам баласы армандамаса, ол қанатсыз құс секілді.
адамды биікке алып шығатын оның арманы. Арман өте адам баласына қажет құбылыс. Себебі арман сенің жан дүниеңнің қалауы. Арман сенің өмірің, арман сенің болашағың, арман сенің табысың. Жалпы алғанда арман сенің өзің болу керек. Мен мына кітапта жазған өзімнің басымнан кешкенімді айтайын. Мен Қытайда сондай бір уран байытатын шахтерлар қаласында өмірге келдім. Шахтер болдым. Содан әкем марқұм ерте өмірден өтті де, мен сол шахтер болып 16-дан 17-ге келетін кезімде шахтер болып жұмыс жасадым. Енді анамның қасында болайын дедім бе, не себепті екенін білмедім, шынын айтқанда. Әйтеу ауылға қайтып келдім. Содан шахтер болып 1 жыл жұмыс жасадым. Сол шахтерлық жұмыс, мен сіздерге айтайын, өте қауіпті және жапалы болды. Себебі түпсіз терең жердің астына кіресің. Әлі есімде, жұма күні кеште жұмысқа шықтым. Өте жаңағы шахтаға келген уақытта жүрегімде қобалжу болды. Өйткені осы доғап ішінде үлкен апанның аузынан будақтап көк түтін шығып жатты. Мен жаңағы жұмыс киімді киіп, басыма каскамды киіп, мынау тұмшаланып ішіне кірдім. Мына жақтан вагон жолы, көмірді алып шығып жатқан вагондар, мына жақта тар бір адамдық және баспалдақ ағаштан. Сонымен төмендеп барамыз. Біз бір топта 6 адам болдық. 3 ересек адам, 3 жаңадан қабылданған бала. Сөйтіп төменге түстік. Бір уақытта артыма бұрылып қарасам, бағанағы үлкен айдағардың апанындай бағанағы доғап ішіндес мен кірген есік, бір кішкентай жарық, мына біздің лампушканың жарығындай жап-жарық бір тесік болып қапты. Сондай терең, түпсіз тереңге түсіп кетті. Сол жерде көмір қазып, көмірді вагонға басып, соны істедім. Қауіп қатер өте көп болды. Ол уақытта мен өте арық едім. Қазір сенен де арық. Ілмеген. Өзім жаспын, бұғана қатпаған. Сонда күн мен түннің айырмашылығы жоқ. Міндетті орындауым керек. Содан қалжыраймын. Шаршаймын. Ішетін су жоқ. Ол жерде 10 сағат па, 15 сағат па жұмыс істейсің. Міндет орындалмай кетпейміз. Шаршаймын, қарным ашады. Сол уақытта мен армандауды үйрендім. Сонда ол не арман дейсің ғой? Өзімнің ойлап отырсам бүгінгі күнімді армандаптым сонда. Жаңағындай әдемі костюм киген, галстук таққан, шашымды артыма қайырған, сондай бір әдемі бейнеде елестетіп өзімді. Үлкен бір жарық аудиторияда лекция оқып тұрмын ба, өлең оқып тұрмын ба, сөйлеп тұрмын ба, әйтеу түрлі сөздерді айтам, ішімнен өлең құрастырам. Өйткені өзіңде білесің, мен енді шеше жағымнан, ана жағымнан енді үлкен ақындар. Сондықтан сол ағашыларынан келген сол дарындылық менің бойымда да ақындықты сол кішкене күнімнен өсірді, дамытты. Сол өзімнен ойымнан өлең құраймын, жаңағы сөйлеген сөздерімді айтамын, сөйтіп жүріп істей берем, бір бейне бір көркем фильм көріп отырғандай. Сөйтіп жұмыс біткенде қалжырап, шаршап, өрмелеп жаңағы баспалдақтан қайта шығамын. Сол уақыттарда қауіп қатер өте көп болды, көп адамдар жастарда өліп жатты. Міне сондай қауіптан, ауыр жұмыстан құтылуға маған көмектескен сол армандау болды. Арман. Мен сол армандай беретімін. Өзім білген ғылыми атақтарды өзіме қосатымын. Осындай Қастер Сарқытқан, Түгенбай, мәселен ғалым, ақын Қастер, жазушы Түгенбай одақтың мүшесі деген сықылды. Өзім білетін дүниелердің барлығын, естіген дүниемнің барлығын өзімнің атыма қосып, айтып, содан бір күш алатымын. Сол армандайтым. Қайтқанда да жұмыстан, автобуспен үйге қайтқанда да бүкіл өмірім арманмен өтеді. Сол армандау кейін мен 9-шы сыныпта оқымадым, 8-ді
бітіріп жұмысқа тұрдым. Одан кейін 9-ды оқымай 1 жыл жұмыс істедім. Қайтып қалаға келіп оқуымды жалғастырмақшы болғанда біздің мектептің директорлары мені 9 сынып оқуға ұсыныс етті. Өйткені сен 9 оқымадың, 10 оқысаң алып жүре алмайсың деп. Мен өзімнің группаластарыммен 10-ды оқығым келді. 1 жыл өзімнен кейінгі кішірек балалармен оқығанды ұят санадым. Сөйтіп олардың қарсылығына қарамай 10 сыныпта оқыдым, бірақ бағанағы арманның күшіме сол оқып 10 сынып оқып жүргенде де сол арманнан қол үзбедім. Сөйтіп 9 бен 10-ның сабағын 1 жылда оқыдым. 1 жылда оқып, келесі жылы мемлекеттік грантқа өтіп кеттім. Ол уақытта платный деген дүние жоқ. Оқысаң мемлекеттік грантпен оқисың, оқымасаң келесі жылы тағы да емтиханға қатысуың керек. Мен сол Алланың қуаты, әкеміздің аруағы қолдаған болу керек. Жаңағы өзімнің арман алып шыққан болу керек деп ойлаймын. Содан бірден ең сол біздің Шынжаң аймағындағы ең үлкен университет, Шынжаң университетіне 85-ші жылы оқуға түсіп кеттім. Грантқа түстім. Содан 5 жыл оқып, 90-шы жылы сол университетті сол жоғары қызыл диплом дейміз ғой енді, ғылыми атағыммен бітіріп шықтым. Аллаға шүкір. Демек, арманыңызға сол уақытта жете алдыңыз? Иә, енді сол уақыттағы арманға Аллаға шүкір бүгінгі уақытта жетіп жатырмын. Әлі де жетсем деген армандарым өте көп. Әлі де армандаймын. Өйткені адам жақсы армандар арқылы бір көңілің жайбарақаттыққа, бір рақат күйге кешем. Ал жақсы Қастер аға, енді жақында сіздің қазақша бизнес атты кітабыңыз жарыққа шықпақ екен. Және сол кітабыңыз дәл қазіргі уақыттағы ең актуалды деген тақырыптардың бірі ақша жайында көп айтылады деген екен. Сол сіздің кітабыңыз, осындай кітап жарыққа шығады деген уақыттан бастап мен бір қашан шығады екен деген бір кен күтіп жүрмін да, ұзақ уақыттан бері. Енді сол сізден сұрайын деген, неліктен кітаптың атын қазақша бизнес деп қойдыңыз? Неге мысалы жаңағы әлемдік бизнес, не болмаса бизнестің алғашқы қадамы емес қазақша деген сөз бар? Өте жақсы, Бағдәулет, рахмет. Осы кітапты күтіп жүргеніңнің өзі сенің жалпы білімге құштар жан екеніңді көрсетеді. Рахмет. Енді бұл кітаптың аты қазақша бизнес деп айтылғанымен негізгі толық аты қазақ, ақша және бизнес деп аталады. Өйткені 3 үлкен тараудан тұрады бұл кітап. Бірінші ақша тарау. Бұнда жалпы ақша деген не? Ақшаға қандай көзқараста болуымыз керек? Ақшаны қалай қабылдауымыз керек? Қалай бағалауымыз керек? Дей келе қазақтардың ақша туралы көзқарастары қандай? Міне осыны айтамыз. Ұлт ретінде, жеке адам ретінде ақшаға қарым-қатынасымыз қандай? Ақшаны қалай табамыз, қалай жұмсаймыз? Біздегі олқылық тұстар не? Біз осы бірінші ақша деген бөлімде қазақ халқы мен мынау еврей халқының ақша туралы көзқарастарын тарихи тұрғыдан да, әлеуметтік экономикалық тұрғыдан да салыстырып жазамыз. Мысал айтатын болсақ, ақша еврейлер үшін айтқан уақытта ақшаның бәрі ақша. Оның жаман жақсы жоқ дейді. Ақшаны олар жақсы көреді, ақшаны бағалайды, ақшаны үнемдейді. Сол тұрғыдан біз кейбір ақшаға қатал қарайтын, ақшаны бағалайтын, ақшаға сәл сараңдық танытатын адамдарды еврейлер деп ат қойып жататын жағдайымыз бар. Бірақ шын мәнінде біздің ақшаға келгенде бізде де бір ыңғайсыз, былайша айтқанда көрмейтін бір көзқарастарымыз бар. Мысалы, ақшаға немгетті, немқұрайлықпен қараймыз. Ақша қолдың кірі. Ақша таза адам байлыққа таза жете алмайды деген сықылды. Түрлі бір ақшаға деген жағымсыз көзқарастар бар. Бірақ жаңағы еврейлер олай деп ойламайды. Еврейлер ақшаның жаманы жоқ дейді. Мысалы, ол үшін олар былай деп сынақ жасаған. Бір адам, бір топ адамның алдына шығып, 100 ақш долларындық ақшаны көрсетіп, кім алады мына ақшаны, мен берем дегенде, отырғандардың бәрі мен алам деген.
ол ақшаны жерге тастап аяғымен таптап біраз кірлетіп кім алады дегенде жаңағы адамдар 100% мен алам деген. Одан кейін ол одан да бетер оны кірлетіп енді кім алады дегенде отырғандар мен алам деген. Ешқайсысы жоқ, енді алмаймын демеген. Ақшаның барлығы ол қайда болмасын ақша. Әңгіме ақшаны жұмсауда жатыр. Біреу оны теріс жолға жұмсауы мүмкін, біреу пайдалы жолға жұмсауы мүмкін. Ол адамның өзінің ақылына байланысты. Ақшаның өзінде жақсы жамандық жоқ. Сондықтан біз ақшаға сыйласымды, түсіністікпен қарайтын көзқарас болу керек. Ақшаға біз мәдени көзқараспен қарауымыз керек. Мынау еврейлер не үшін айтып отырмыз? Себебі еврейлер өте аз халық. Бүкіл жер бетінде халық саны 20 миллионға жетпейді. Қазақстанның біздің қазақтармен жақындық жақтары көп. Тарихта қуғын-сүргін көргені бар, ұлт ретінде жойылып кетуге тап болғаны бар. Осы жақтарынан тағы айтатын болсақ, оның бәрін біз кітапта жіпке тізгендей талдадық. Ұқсас жақтары көп. Сонымен бірге ұқсамайтын жақтары да бар. Енді қарасақ, осы еврей деген халық өзі бүкіл дүниежүзінде халықтың 0,3%-ын құрағанымен әлемдегі байлықтың 70%-ын едіршілік етеді екен. Нобель сыйлығын алған ғалымдардың 30%-ы осы ұлттың өкілінен шығады екен. 30%. Бұдан қарап отырып, бұл адамдардың өмір көзқарасы, ұлттың ақшаға деген құн көзқарасы осындай бір биік нәтижеге жетуге әсер ете ме деген ойға бастайды. Демек, осы бөлімде сіз ақшаның еврейліктердің көзқарасы, қазақтардың көзқарасы туралы. Қазақ ақша деп отырғаным осы. Қазақтардың ақшаға деген көзқарасы дұрысталмайынша, дұрыс көзқарас қалыптаспайынша, дұрыс қаржылық сауаттылық қалыптаспайынша, біз үнемі қарызбен өмір сүреміз. Кредит ала береміз. Бәсекелестіп, жоқ дүниеге бәсекелесіп, жаңағы қарызға кіре береміз. Содан кейін ана пирамида, мына пирамиданың алаяқтардың алдауына түсеміз. Сөйтіп, өзіміздің қолымыздағы бар дүниеден айырылып қалып жатамыз. Осының барлығы қаржылық сауаттылықтың төмендігі. Біздің халық ақшаға деген көзқарасы дұрыс қалыптасқан жағдайда қаржылық сауаттылық көтеріледі. Біз біріншіден ақшаға деген көзқарасты дұрыс қалыптастыруымыз керек. Демек, кітапта сіз адамның, әсіресе қазақ халқының ақшаға деген көзқарасына көбірек тоқталдыңыз. Көбірек, сол бірінші тарау сол. Екінші кезекте ақшаға көзқарас дұрыс қалыптасқанда, қаржылық сауаттылық қалыптасқаннан кейін барып біз бизнес туралы айтуымыз керек. Өйткені біз бизнестің түпкі мақсаты адамдардың пайда табу үшін жасайды ғой. Кез келген адам мен зиян шегейін, осыдан банкрот болып күйрейін деп бизнес бастамайды. Оның түпкі мақсаты материалдық жақтан да, рухани жақтан да кемелдікке талпыну. Мен бизнесмендерді өте жоғары бағалаймын. Өйткені бизнесмендер, сондай адамдар, олар тәуекел етіп, ел жүрмеген жолмен жүретін адамдар. Сондықтан бизнесмендер өте біздің құптайтын, құрмет тұтатын адамдар. Ал сондағы түпкі мақсат ақша табу, материалдық игілікке қолы жету болғандықтан, олар бірінші кезекте ақшаның құндылығын, ақшаның мән мен мағынасын, ақшаның философиясын білу керек. Сонда оның үстіне бизнестің психологиясы жақсы кеп қонады. Ананы қабылдайды бірін-бірі. Егер ақша бұл жерде негіз болып тұр, ақшаға деген құндылық, көзқарас. Егер ақшаға деген құндылықтар мен көзқарастар, философиялар дұрыс қалыптаспаған жерде, оның үстіне бизнестің жасалуы мүмкін емес. Тұрмайды, ол құлайды. Себебі ол өмірде кей адамдар бір бизнес жасап, әлде бір мүмкіндіктермен ол бір ақша табады, ал енді біраз жылдардан қарасаң, ол бизнесі күйрейді. Ана адам тозып кеткен, не болмаса банкрот болып кеткен. Сонда адамдар түсінбей жатыр. Ой, мына мықты жігіт еді, аяқ астынан мұндай күйге түсіпті ғой дейді. Міне қайда жатыр? Ең түпкі базасы ақшаға деген дұрыс көзқарастың қалыптаспауында жатыр. Содан кейін фундамент дұрыс болмаған жерде құлап жатыр. Үшінші тарауында енді осы екеуі айтылып болғаннан кейін бар
Қазақстан деген жерден жалпы бизнес жасауға бола ма? Осы күнде баспасөз ақпараттарды тыңдасаң, Қазақстаннан жылына оңтүстік Кореяға 15 мың адам кетіп қалды, мына жаққа 30 мың адам кетіп қалды, жалпы дарындылар, жастар кетіп жатыр деп, Қазақстанды бір шөп шықпайтын, мүмкіндіктер болмайтын, тек әкесі көкесі бар біреулердің ғана жолы болатын жер деп адамдардың санасында осындай ойды қалыптастырып жатыр. Бұл қате пікір. Қазақстанда мүмкіндіктер әлемі. Ана уақытта ақш президенті айтты ғой, Американың оқсамайтын жері басқа елге, біз мүмкіндіктердің әлеміміз деп. Мен де соны айтқым келеді. Қазақстан мүмкіндіктердің әлемі. Біз басқа жақтан бірдеңе іздеудің қажеті жоқ. Басқа жақтан бақыт іздеудің, басқа жақтан бір мүмкіндік іздеудің қажеті жоқ. Мүмкіндіктің бәрі Қазақстанда толып тұр. Қазақстанның үкіметі жағдай жасап, шамасының келгенше орта шағын бизнесті қолдап жатыр. Қаржы бөліп жатыр, бизнестер өткізіп жатыр, курстар өткізіп жатыр, жақсы кітап дүкендерін салып жатыр, адамдарға еркіндік беріп жатыр. Істейм деген адамға Қазақстанда жұмыс жетеді. Көп. Табыс табам деген адамға да мүмкіндік көп. Бірақ адамда бір не бар ғой? Өзіндегісін бағаламай, басқаныкі ай боп көрінетін көзіне. Сондай жағдай. Шетелге бара қалсақ бәрі дайын болған. Сол жақтан бір табыс тауып келетіндей болып тұрады. Мүмкін табады. Бұл деген сөз Қазақстанда ешқандай мүмкіндіктің жоқ дегендік емес. Мен де жастардың шетелге шыққанын қолдаймын. Көрсін, істесін. Бірақ өз елімізде ештеңе жоқ. Бізде мүмкіндік болмайды деген сөз қате. Біздің елімізде де бизнес дамып жатыр. Мен осы 3-ші тарауда Қазақстанда бүгінгі және бұрынғы бизнестер қалай болды? Енді болашақта қандай бизнестердің дәурені жүреді? Осыны теориялық тұрғыдан түсіндірдім. Демек, сонда 3-ші бөлімде Қазақстанда табысқа жетуге болады ма деген сұраққа толыққанды жауап береді деуге болады. Табысқа жетуге болады, бірақ қандай жолмен табысқа жету болатындығын осы кітаптың 3-ші тарауында айттық. Жақсы. Енді жаңа айтып отырсыз, дәл қазақтардың ақшаға байланысты қарым-қатынасы, ақшаны қалауы дейсіз. Енді дәл осы көпшілік қазақтардың көкейінде жүрген сұрақтардың бірі, барлық осы сұрақтың жауабын білгісі келеді деп ойлаймын. Ақшалы болудың сыры неде? Мен өзім де білгім келеді. Ақшалы болу үшін қалай болу керек? Сыры қандай? Ақшалы болудың сырын біз бағанада біраз айттық. Жалпы ақшалы болуға талпыну ол әр адамның құқығы және қалауы дедік. Бірақ ақшаға талпыну барда оның жаңағы нақтылы өмірде іске асуы бар. Бағана айтқандай ақшаны бағалау керек. Өзіңді бағалауың керек бірінші кезекте. Одан кейін үнемі арманмен, ізденіспен жүру керек. Сонда саған ақша табудың жолдары көрінеді. Одан кейін ақшаға деген сыйласымдылық көзқарас қалыптасу керек. Көп адамдар ақшаға бір түрлі өлі заттай қарайды. Мысалы, кейбір өмірде қиыншылығы бар адамдарға қаржылық көмек көрсеттік талай рет. Сонда соларға ақша беретін болсаң, олар ақшаны алады да жұмырлап қалтасына, сөмкасына сала салады. Ал жаңағы бизнеспен айналысып жүрген уақытта шетелде де, Қазақстанда да көптеген бай дәулетті адамдармен дәмдес тұздас болдық. Сонда солар ақшаға өте сыйласымдылықпен қарайды. Ақшаны бір тірі дүниедей ретімен кең, жақсы әмияндарына салып жүретін. Сондай бір жылы қарым-қатынас бар. Мен соны өзім құптаймын. Жалпы ақшада энергия бар. Адамның энергиясы сықылды. Сол энергияны біз өзімізге тарта білуіміз керек. Сен, мысалы, бір-бірімізбен адамдар дос болу үшін қалай? Бір-бірімізбен жақсы сыйласымдылық көрсетуіміз керек. Сонда бір-бірімізге тартыламыз, сыйласымдылық орнайды. Сол секілді. Ақшамен де адамның қарым-қатынасы сыйласымды болу керек. Оны келсін келмес жұмсай беруге болмайды ақшанда. Әрбір жұмсаған тиынымыз 100% өзін ақтап кету керек. Ақша жылап кетпеу керек. Мен мына дүниеге текке кеттім ғой. Мынаған мені жұмсаған, мына менің қожайынымның ақылы жоқ.
мені мынаған жұмсамау керек еді, бұған жұмсағаннан гөрі мені анаған жұмсау керек еді деген сөз ақшаның ішінде кетпеу керек. Ақша, қожайын, ақша иесі оны жұмсаған уақытта мен иеме пайда келетін жұмысқа кеттім ғой деп ақша қуанышпен кету керек қой. Сыйласымдылық болу керек ақшамен. Демек, егер ақшаға деген сен сый құрметің мол болса, онда ақшадан да келетін сый сізде көп болады. Иә, дұрыс айтасың. Содан кейін еңбек. Кез келген нәрсе еңбек арқылы келеді. Жаңағы жоспарда, ниетте, сыйласымдылықтың барлығы олар керекті шарттар. Бірақ нағыз іске келетін дүние ол табан ет, маңдай термен келеді. Ешқандай еңбексіз байымын, не болмаса еңбексіз біреудің арқасында, әкемнің, көкемнің арқасында табысқа жетем, байлыққа жетем деп ол ақымақ адамыңыз. Қасиетті Құранда да айтады, мен саған еңбегіңе қарай беремін дейді. Құдай айтып отыр. Әкеңнің жағдайына қарай, көкеңнің жағдайына қарай мен саған берем деген жоқ, еңбегіңе қарай берем деді. Көрдіңіз бе? Сондықтан біз еңбек етсең ерінбей, тояды қарын тіленбей деп Абай айтты ғой. Сондықтан біз еңбек етуіміз керек. Еңбекті өзіміздің жақсы көретін саламызда жақсы көріп, махаббатпен, адалдықпен істеу керек еңбекті. Сонда ол қайтады. Жаңағы айтқанымыздай, кәсіп істесең де мен ақша табам деген оймен емес, елге қызмет көрсетем, халықтың көңілінен шығатын бірдеңе жасайын десең, сенің жолың ашылады. Өйткені Абай айтады ғой, Құдай сені сүйеді, хақты адамды сүйген, мені сүйгенді бұда сүйіп отыр деп. Дек біз адам баласын жақсы көріп, адамға қызмет істейік деп, осы ниетпен жұмыс бастасақ, Құдай да бізді қолдайды. Мынау менің жаратқан адамдарым үшін жұмыс істегелі отыр ғой. Деген үлкен теория бар. Демек, ақшалы болудың сырларының бірі ол адамның ниетіне байланысты. Ниетіне байланысты. Және оның еңбегіне, жақсы көруіне байланысты. Пайда табам деп істеген адам, оның түпкі ар жағында пайда табам деп тұрады да, сол пайда табу үшін ол оның сапасын төмендетеді. Сапасын төмендету деген не? Ол бағанағы мысалы бір дәмді тамақ істеу үшін, ол оның пайда табу үшін оның етін азайтады ішіндегі. Дәмді дүниелерін азайтып, сапасы дүниелерді көбейтеді. Қарапайым мысалы. Ал оны тұтынушы да біледі. Мынаның тамағы бұрын дәмдеді, соңғы уақытта сұйықтап кетті дейді, оған бармайтын болады. Сөйтіп ол өзінің клиенттерінен айырылып қалады. Сөйтіп ақша келмей қалады оған. Толықтай келісем, иә. Себебі ақша адамнан келеді. Демек, адамның көңілін табу. Адамның көңілін табу керек. Соның жолын ашу керек. Кез келген дүние ғарыштан бастап, анау жұлдыздардан бастап, мына өсіп тұрған гүлге дейін барлығы заңдылықпен өмір сүреді. Заңдылықсыз дүние жоқ. Дүниені құрап тұрған заңдылықтар. Бизнестің де заңдылығы бар. Сен жаңағы адал ниет, дұрыс жоспар, табан ет, маңдай термен істедің бе? Болды. Ары қарай ақшаның келуі ол өзінің жұмысы. Ақша өзі ақ келеді саған. Көрдіңіз бе? Ал енді айтып отырсыз ғой, мұнда осы кітабыңызда, қазақша бизнес кітабында қазақтардың осы табысқа деген, ақшаға деген қарым-қатынасы, психологиясы туралы толық жазын дедіңіз. Енді өзіңіз білетіндей қазақтардың көпшілігі енді ақылды, ақкөңіл адамдар ғой. Енді сондай ақкөңіл адамдар табысты бизнесмен бола алады ма? Өте жақсы сұрақ болсын. Біздің қазақ халқы дархан, жомарт халық қой. Мәрттік, дәріп деген халық. Өйткені біздің өскен ортамыз дархан дала, ұлы табиғат. Біз аспанмен таласқан кеңістікті өзіміздің ойымызға өлшем еттік. Сондықтан біздің халық бұрын ақ дүниені сатпаған, ақты сатпаған. Сүт болама, айран болама, және одан жасалған кез келген сүт өнімдерін сатпаған. Үйіне жолаушы болса, Құдай қонақпын деп келген адамның бәрін қондырған, ас суын берген, атына жем шөбін берген, одан бір тиын жамбас ақы алмаған. Өйткені қазақ даласы әне солай болды. Сондықтан қай бір жазушының, шетелдіктің есіме келіп отыр, ат есіме түспей тұр. Сол айтқан, егер бүкіл дүние
қазақтар мекендейтін болса, бүкіл дүниені сен онда бір тиынсыз аралап шығуыңа болады деп. Бұл біздің халықтың дархан даналығы. Бірақ біз нарықтық қоғамға өткеннен кейін енді біз олай бұрынғы дәстүрлі ата-бабаларымыздың көзқарасы бойынша қараудан сәл өзімізді өзгертуіміз керек. Өйткені заман өзгерді, уақыт өзгерді. Біз өзгермелік дегенімізбен айналамыздағы адамдар өзгеріп кетті. Сондықтан біз әр нәрсені де есеппен ойланып, жоспарлап жасауымыз керек болады. Ақшаға келгенде де солай. Ақшада да оның өзінің математикасы бар. Мысалы, қазақтарда сөз бар ғой, ақша тиыннан, жылқы құлыннан құралады деп. Бірақ осыны айтамыз да, ақшаны құрауға келгенде, жинауға келгенде біз тағы да еріншектік танытамыз. Ақша жинау үшін адамдар күнделікті шығындарын есептеу керек. Ерінбей жазу керек. Дәптерге отырып, бүгін мынша ақша ұнға, мынау суға, мынау сүтке, мынау етке кетті деп бәрін жазу керек. Сөйтіп бір айдағы кеткен жалпы шығынды, сөйтіп 2 ай, 3 ай, жарты жыл жазу керек. Содан кейін барып 6 айлықтағы шығынды қосып 6-ға бөліп, бір айда орташа қанша ақша жұмсайтындығымызды және ақшаның көбін қай жаққа жұмсап жатқанымызды білуге болады. Жоспарлау керек. Статистика жүргізу керек. Содан кейін қай жаққа ақшаны көп жұмсап жатсақ, соны ойлануымыз керек. Осы бізге керек пе? Демек, керек болмаса осы жақтан ақшаны үнемдеу керек. Ақшаны үнемдеу керек. Сөйтіп ақша үнемдеудің бір жолы осы. Екіншіден, ақшаны үнемдеу үшін үнемдейтін ақшаны банкке жинау керек та, салым ретінде. Содан қалған ақшаны жұмсау керек. Біздегі көптеген біздің халқымыз ақшаны барынша жұмсайды да, асқаны болса жинайды. Аспаса болды. Келесі айға кете береді. Жоспар жоқ өйткені. Ал мынау көрші Қытай мемлекетіндегі халықта, Қытай халқында ерекшелік сол. Олар бір жылдың басында, мысалы 2022 жылы келе жатыр ғой енді. Осы жыл олар жоспар жасайды. Мен биыл 10 миллион теңге ақшаны банкке жинауым керек. Өйткені 2023 жылы мен шетелге барам, не болмаса мынандай бір бизнесті ашам деп. Сол 10 миллион теңгені ол 2022 жылы ол аш қалса да, тойға бармаса да, туған күнін өткізбесе де, бір көйлек кимесе де, сол 10 миллион теңгені жинайды. Көрдіңіз бе? Біз осыдан үйренуіміз керек. Ақшаны сәл тәртіппен жинау керек, осындай қаталдықпен. Сонда ғана біз алға қойған мақсатымызға жетеміз. Өйткені біздің ақша бізді мақсаттарға жеткізетін құрал. Алып жүретін көлік сықылды. Сондықтан мен айтар едім, мына кітапта да жазғанымыздың негізгі ойларымыз осы. Біз ақшаны көп, аз демеуіміз керек. Айына 5.000 теңге, 10.000 теңге, 20.000 теңге бола ма? Соны тұрақты түрде есеп шот ашып, балаларымыздың атына, өзіміздің атымызда есеп шот ашып, соған салып отыруымыз керек. Өйткені мемлекеттің беретін пенсиясы, зейнет ақысы төмен. Болашақта қалай болатындығына кепілдік жоқ. Өйткені инфляция болып, ақша құнсыздана беретін болса, онда біздің жинаған зейнетақыдағы ақшаларымыз ертең бізге жетпейтін болады. Сонда біз кімнен қол жайып сұраймыз? Балаларымыз бізге қайырласа алатындай мүмкіндігі бола ма? Болмай ма? Бір Құдай біледі. Сондықтан біз ешкімге сенбеуіміз керек. Ешкімге үміт артпауымыз керек. Біз бүгінгі күш қайратымыз бар уақытта ақшамызды үнемдеп, өзіміз зейнетақы тағайындауымыз керек. Сонда біз үкіметтің беретін өзіміздің бүгінгі зейнетақымыз бір, екінші өзіміздің салған салымдарымыздан екі жақтан зейнетақы алып отырсақ, біздің қартайған уақыттағы күніміз қиын болмайды. Зейнетақының ақыдан бөлек біз балаларымыздың атынан счет ашып қоюымыз керек банкте. Оған көп ақша салудың қажеті жоқ. Жоспарлап, балалардың жасына қарай мынша жылдардан кейін мынша ақша болады-ау деген жоспармен өзің қиналмайтын шарт жағдайда балалардың атынан счет ашып қою керек.
Сонда ол білінбейді, тиыннан құралады деген әне сол. Бала өсіп 20-30-ға барып әлде бір керегіне ақша керек болған уақытта, міне балам деп қолына қыруар қомақты қағаз ұстатып жібересің. Ал ұрпақ өзгеріп жатыр. Бүгінгі ұрпақ ол біздің заманымыздағы ұрпақтарға ұқсамайды. Бүгінгі ұрпақ, жас ұрпақтар ол сені сол материалдық тұрғысынан бағалауы мүмкін. Айтуы мүмкін: әке, сен осынша кітап жаздың, осынша жұмыс істедің, сонда маған бергенің қайда? Не жинадың маған? Сенің құрғақ сөзің маған үй бола ма, маған көлік бола ма деуі мүмкін. Сонда сен не дейсің? Ештеңе дей алмай қаласың. Сондықтан сондай сөздер болмау үшін сол балалардың атынан кішкентай күндерінен, туған күнінен бастап шот ашу керек. Өзің де қиналмайсың, балаң да қиналмайды. Содан кейін балаң үлкейіп, жаңа кәне әке деген уақытта, міне балам, шетелге оқисың ба? Мә. Үй алам десің бе? Міне. Болмағанда 50% менің атымдан деп берсең, балаң да риза болады. Сіздің осы айтқаныңызға бір өте қызық. Себебі кейбір адамдар мысалы ақша айтып отырсыз, тиыннан құралады дейсіз. Ал енді өзіміз ақкөңіл болғаннан кейін онша тиынға қатты назар аудармаймыз да, ол тиынды жаңағы сыйлыққа беріп жібереміз біреуге ақшаны, не болмаса көмек ретінде береміз. Былайша айтқан кезде бізде үнемдеушілік жоқ. Ал жаңағы кішкентай ақшаны болсын үнемдеу арқылы сіз жинап, оны болашақта қолдануға болады деп отырсыз. Ал енді біздің қазақтарда үнемдеушілікке байланысты көзқарас басқашалау секілді. Қалай ойлайсыз? Үнемдеушілік бізде дұрыс емес деген секілді келеді. Ал негізі дұрыс па, ол дұрыс емес пе үнемдеушілік? Енді жаңағы сөзімді айта кетейін. Жалпы ақкөңіл адамдардың бизнес саласында табысқа жетпейтіндігі ғылыми тұрғыда дәлелденген. Шетелдік зерттеуші институттар оны дәлелдеген. Өйткені ақкөңіл адамдар елге тез сеніп қалады, алданып қалуы мүмкін. Мынау бір тұтынушының жағдайына қарап қиналып тұрған болса, төмен бағада бере салуы мүмкін. Сондықтан олар қатты байып кетпейді. Ал шынайы байып кеткен материалдық тұрғыдан адамдардың көбінің қатыгездеу, елге көп рахымы жаңағы жаны ашымайтындай адамдардың көбірек болатындығы бұл ғылыми тұрғыда дәлелденген екен. Сондықтан ақкөңіл адамдар қалай болмасын өзінің мүддесі тұрғысынан ойлауы керек. Өз мүддесі тұрғысынан. Өйткені бір жағдайды мен көзбен көрген айтайын. Бір кісі базарда тұратын әйел кісі. Оның күйеуі әйел ауырып қалған күндері келіп, оның орнына ұсақ түйек жаңағы ойыншықтар сатады. Сонда күйеуі келген күні айналасында ойыншық сатып тұрған жаңағы саудагерлер жақтырмайды. Мына кісі кетті ғой бүгін деп. Өйткені ол сауданы бұзады. Ол ақкөңіл, ашық, далбырақтап қалған кісі. Содан кейін бір бала кеп ойыншыққа қызығатын болса, оның шешесі ақша жоқ балам деп, оған бала жылайтын болса, жаңағы кісі шешесіне ұрсып, не болды сонша баланы жылатып? Мә, ала ғой деп, ойыншықты тегін бере салған, арзанға бере салған. Оны айналасындағы адамдар жақтырмаған. Апай, мына ағайды әкелмеңіз, өзіңіз келіңіз дейтін болған. Бірақ қазақта сөз бар ғой, ақкөңілдің аты арып, тоны тозбайды деген. Бірақ үлкен жақтан, ол материалды жақтан зиян шегуі де мүмкін. Бірақ үлкен адамгершілік, кісілік тұрғыдан ол зиян шекпейді. Ал енді жаңағы үнемшілдікке келетін болсақ, үнемшілдік ол байлықтың жартысы деп есептеймін. Себебі табиғаттың да, мына Құдайдың илахи заңы да сондай. Қасиетті Құранда айтады ғой, ішіңдер, жеңдер, бірақ ысырап етпеңдер дейді. Бізді қаншама пайдалансақ та болады, бірақ ысырап ету, үнемдемеу, бұл табиғаттың заңына қайшы. Сондықтан біз үнемшіл болуымыз керек. Қайсы бір атақты миллиардер болған ғой, есіңде бар ма аты? Осы өткен ғасырдағы ақш долларымен миллиардер болған жалғыз адам сол болады.
ана Oil Start деген компанияның негізі Rockefeller, иә. Rockefeller, иә, дұрыс. Соның кішкентай күнде байлыққа деген ынтасы болған. Содан байуға жетудің жолы қалай екен, қандай кітап бар екен деп жүргенде бір кітап келеді. Содан кейін бұл жүгіріп келіп, кітап дүкені ашылудан бұрын келіп, жаңа кітапты бірінші болып сатып алады. Барып үйді ашса, жұп-жұқа кітапта бір-ақ ауыз сөз. Үнемшіл бол деген жазу. Бай боласың. Содан бұл ренжіген, осы бір-ақ ауыз сөзге мен осы кітап сатып алдым ба деп. Бірақ ары ойлап, бері ойлап қараса, үнемшілдіктен артық байлық жоқ екен. Себебі қанша байлық болсаң да, бай болсаң да, егер үнемдемесең, кез келген дүниені түбін төңкеріп құртып боласың. Сондықтан адам үнемді болу керек. Үнемшілдіктің өзі ақша табумен бірдей. Ақша үнемдеу, ақша тапқанмен бірдей деп ойлаймын. Иә, менде де солай. Мысалы, қандай да бір жаңадан дегенде зат сатып алсам, және сол затты, қандай да бір жеңілдікпен сатып алсам, сонда арт жақтағы үнемдеген ақшамды мен бір өзім табыс таппасам да, сол табыс секілді сеземін кейде. Иә, дұрыс айтасың. Жаңа көптеген сол кісілер, жаңа үнем табиғатына мән берген адамдар үйлену тойында қарапайым жасаған, әйеліне сыйлаған сыйлықтарда, тіпті өмір бойы машина мінбей өткен адамдар да бар. Болмаса олардың ақшасы жетпей жатқан жоқ. Үнем. Бірақ олар керісінше өмірінің соңына келгенде көп ақшаны қайырымдылыққа жұмсаған. Ғылым, білімге жұмсаған. Көрдіңіз бе? Бұл деген ұлылық қой. Демек, үнемді болу, бұл ақшалы болудың кілті деп айтуға болады ма? Болады. Бірақ бір нәрсені шатастырмауымыз керек та, сараңдық пен үнемшілдік. Сараңдық ол бөлек. Үнемшілдік бөлек әңгіме. Біздің қазақтар, егер біреу сәл ақшаны есептеп, жазып, орнымен жұмсай бастаса, мынау сараң екен дейді. Ақшаға келгенде шық бермес шығайбай екен дейді. Ол басқа әңгіме. Сараңдық ол адамның рухани ауруының біреуі. Ал үнемшілдік ол сараңдық емес. Үнемшілдік деген әр нәрсенің бағасын білу деген сөз. Өзіңнің де, заттың да кез келген нәрсенің бағасын білу ол үнемшілдікке жатады. Сен үйіңе бір зат алдың. Адамдар алғашқы тауар алғанда үйіне оны өте аялап ұстайды. Ноутбук сатып алдың, алғашқы уақытта әдемілеп жауып, әдемілеп ашып, бетін сүртіп отырасың. Ал бір жылдан кейін қалай болса солай жаба саласың. Ана қуат көзінен айырмай өшіре саласың, сомкаңа сала саласың. Осының барлығы үнемшілдік емес. Өйткен сайын бұл компьютердің өмірі қысқара бастайды. Қысқара бастайды. Сен бұны өзінің қолданылатын өмірінен біраз жыл бұрын құртып жібересің. Одан кейін біраз жыл бұрын шығындалып тағы да компьютер алуға тура келеді. Сондықтан кез келген затты өте үнемдікпен пайдалансаң, оның ғұмыры ұзақ болады. Ол сонша ақша таптым дегенмен бірдей сөз. Сондықтан біз үнемшілдік дегеніміз ақшаны қатты ұстап қалу емес, ол керек нәрсеге жұмсау керек деген сөз. Керек емес нәрсеге жұмсамау керек. Мысалы, мына кітап, біреудің кітабы дейік, мына кітап 5.000, 10.000 теңге болды деп айтайық. Ал ішіндегі дүниесі құнды болды ма, сен 10.000 теңгеге қарама, 5.000-дығына қарама, сатып ал. Бұдан сен 5.000 емес, 10.000 емес, неше миллион теңгелік білім аласың. Солай ма? Ал енді бір телефон, бір өзіңде бар, жаңа біреуін досың алды, жаңа моделін. Сен мынаны менсінбей қаласың. Енді қайтесің? Енді осыған шығынды алып аласың. Бұл жаңасын аласың. Бұл жаңағы үнемшілдік емес. Көрдіңіз бе? Ал енді алмасаң бұны. Міне телефоным бар ғой, жаңасын алып қайтемін. Дедің бе? Бұл сараңдық емес. Бұл да үнемшілдік. Сондықтан ақшаны жұмсайтын жерде миллион теңге бола ма, жұмсау керек. Жұмсауға керек болмады ма, ол бір тиын болса да жұмсамау керек. Демек, орынды жұмсайды. Орынды жұмсау керек, бұл үнемшілдік деген сол. Мені көп айтатын сол ғой, адам өзіне инвестиция салу керек. Өлгенше адам өмірге шәкірт болу керек. Өлгенше өзіңді дамыт. Өзіңнен ақша аяма. Біздің адамдар өзіне ақша аяма дегенді қата түсінеді.
жегеннен аямайды, кигеннен аямайды, қыдырғаннан аямайды, туған күнінен, тойынан аямайды. Не деп? Көреміз ғой деп. Олай емес. Адам өзіне білім беруден, өзін рухани жақтан дамытудан аямау керек. Тойдан аяуға болады. Туған күнді өткізбей ақша үнемдеуге болады. Бірақ керек кітап, керек дүниені алу керек. Оған кеткен ақша қуанып кетеді. Демек, мысалы өзіңді дамытуға құртқан ақшаң, сен ол ақшаға қандай да бір үлкен мән, мағына беріп тұрып құртқандықтан, ол міндетті түрде өзінің орнымен жұмсалды деген сөз. Дұрыс айтасың. Орнымен жұмсалған ақшада өкініш болмайды. Мынау біздің баяғыда 2010 жылы жазған «Сен неге кедейсің» деген кітапта адам өзінің мүмкіндігін ақшаның мүмкіндігінен жоғары қою керек деген сөзіміз болады. Соны көптеген адамдар бізге телефон шалып, осы сөзді түсіндіріп беріңізші, өзіңнің мүмкіндігің деген не, ақшаның мүмкіндігі деген не деген сұрақ қойған сол жылдар. Сонда біз айтатын, өзіңнің мүмкіндігің деген өзіңнің барлық білімің, тәжірибең, дағдыларыңды сен ақшадан биік қой. Ақшамен өлшем етпе оны. Сен оны ақшадан биік қойсаң, ақша өздігінен саған жұмыс жасайды. Егер ақшаның сатып алу құны, ақшаның сені мәнсапқа бастайтын, ақшаның сені биік дәрежеге шығаратын мүмкіндіктерін өзіңнен биік қойсаң, онда сен ақшаға құл болып қаласың. Ақша үшін жұмыс істейтін болып қаласың. Өзіңді ақшадан биік қой. Сонда сенің білімің, дағдың, іскерлігің ақшаны өз-ақ табады. Ақша саған өз-ақ келеді. Саған жұмыс істейді. Ақшаны сенен биік қойдың ба, енді сен оған бойсұнатын болып қаласың, қызметші болып қаласың. Сондықтан өзіңнің құныңды әрдайым ақшадан жоғары екендігін көрсет. Және солай деп бағала. Сонда сен өзің ақшаға сатылмайтын боласың. Мына біздегі чиновниктер айтып жатамыз, жемқорлар көп біздің елде. Осылардың барлығы өзінің адамгершілігін, ұлтқа деген махаббатын, мемлекетке деген сенімділігін, азаматтық арының барлығын ақшадан төмен қойып қойғанда. Сондықтан олар ақшаға көргенде соған қызмет етіп кетеді. Ал Қастер аға, енді біздің мұндағы интервьюімізді соңына қарай таяп қалды. Енді қорытынды сұрақ ретінде сізден сұрарым. Жаңа бизнес бастауға, не болмаса табысқа жетуге ұмтылған әрбір қазақ үшін ұсынар нақты 3 кеңесіңіз қандай болушы? Өте жақсы, Бақдәулет, рахмет. Бүгінгі қоғам жастарға бизнес жасаймын, өмірдегі өз орнымды ойып тұрып алам деген жастарға айтар кеңес көп. Бірақ енді жалпы 3 кеңес деп отырсаң, бірінші айтар кеңесім жүрегіңнің қалаған істеу керек. Бірінші айтар кеңесім сол. Қалаған мамандықты оқы. Ешкімге еліктеудің қажеті жоқ. Анау оқыған екен, соны оқиын деудің қажеті жоқ. Жүрегің қалаған, жақсы көретін мамандықты оқы, жақсы көретін жұмысыңды мамандығың бойынша істе. Екінші, айтар кеңесім өзіне сенімің жоғары болсын. Адамның өзіне деген сенімі ол адамның бір энергиясын толықтырып отыратын қуаттың көзі қылды. Енді осы сенімділігің сені кез келген қиыншылықтан алып шығады. Үшінші айтар кеңесім, адам жеңілдің асты, ауырдың үстімен, жеңілдің астымен жүріп, анау арқылы, не мынау арқылы бір нәтижеге жетем деп ойлама. Тек қана еңбек, табыс болама, байлық болама, кез келген нәтиже еңбек арқылы келеді. Сондықтан бүгінгі күндегі жастарға айтар 3-ші кеңесім, еңбектенуден қашпау керек. Еңбектің, қызметтің жаманы жоқ. ақш-тың қай президент екен есімде жоқ, біреу айтады екен балаларына: етікші болсаң да жақсы етікші бол. Мен соны құптаймын. Біздің жастардың барлығының бірдей жоғары білім алуының қажеті де жоқ. Ол керек те емес. Бізге сапалы жұмысшылар, техник мамандар,
сан саланың адамдары керек. Сондықтан жоғары білім алуды өлшем етіп қалудың қажеті жоқ. Болашақта тіпті жоғары білім бар жоқ деген нәрсенің өзі де қажет болмай қалуы мүмкін. Өйткені бұрынғы жоғары білімдер ол тек кітап арқылы, мұғалім арқылы қолжетімді болған болса, бүгінгі мына интернет, цифрлы технология дамыған заманда оны сен интернеттен де оқып, біршама дүниені игеріп алуға болады. Тектен текке уақыт өткізудің де қажеті жоқ. Ол енді болашақтағы білім берудің форматы, талабы мен тәртібі өзгеруі әбден мүмкін. Сондықтан мен құрметті өзімнің қазағымның жастарына айтар кеңесім осы. Біріншіден, жаңа айтқандай, өзінің сенімін болсын, одан кейін жаңағы еңбегі болсын, сол арқылы өзінің жақсы көрген саласын оқысын, жақсы көрген салада жұмыс істесін. Ешкімге еліктемесін. Мынау еврей деген халықты тағы да мысал қылатын болсам, бұл халықтар мысалы бір адам, Бақдәулет, сен бір көшеден бір дүкен ашсаң, екінші еврей ондай дүкен ашпаған. Ол оған керекті дүниені сататын дүкен ашқан. Ал үшінші біреуі, ол соларға қызмет көрсететін бір нәрсені ашқан. Ешбірімен бақталаспаған. Керісінше бірін-бірі толықтырған. Сондықтан біз біреуге еліктеу біздің халықта біраз басым. Жастардың арасында да солай. Бір досы бір салада жұмыс жасап кетсе, мен неге жасамаймын деп, о да сол саланы қайталайды. Сөйтіп, дәл сол саланы қайталағаннан кейін бәсекелестік көбейеді. Сөйтіп, жаңағы клиенттерге таласу шығады. Сөйтіп, жап-жақсы жүрген адамдар бір-бірімен енді бақталас болып кетуі мүмкін. Керісінше, біз бақталас болмауымыз керек. Бір-бірімізді толықтыруымыз керек. Үйлесімділік керек. Бірген үйлесімділік керек. Өйткені дүниенің өзі тәртіппен, үйлесімділікпен тұр. Ана аспандағы жер айналып соғылмай, күнмен ара қашықтықты бұзбай, аймен ара қашықтықты бұзбай, бір жүйемен айланып тұр, үйлесімділікпен. Сондықтан үйлесімділік бұзылған жерде, тәртіп бұзылған жерде ол дүние кері кетеді. Мен мына кітабымда айтқан әңгіменің біреуі сол. Табыстың жары тәртіп. Тәртіп болған жерде табыс болады. Генри Фордтың сөзі бар ғой. Сен кім болам десең, сол боласың. Болмайым десең, болмайсың. Болам десең, боласың. Ең соңында сенің айтқаның болады деп. Сондықтан біз әрбір қазақтың жасы өзің кім болам дегеніңді арманда, жоспарла, мектепте жүргеннен бастап. Өзіңді болашақта кім болатыныңды елестет. Сол арқылы өзіңді сол бағытқа ақырын-ақырын бейімдейсің. Түбінде сол салада өзің армандаған адам болып шығасың. Мынау ешқашан жоқ деменің соңында менің мындай бір жұмақ өлеңім бар, осыны оқып берейін. Егер сіз үлкен өмірге енді қадам тастаған түлек болсаңыз, жалғаннан жан қалауын таппаған жүрек болсаңыз, ақылы мен қайраты тасыған, бірақ жолы болмай жасыған, өзіне сенбей, өзін бағаламай, ашылмай жүрген асылдан болсаңыз, тәуекел мен арманына бармаған, күн ертеңмен өзін өзі алдаған, жалқау, маубас, үмітсіз жан болсаңыз, бағаламас саулығы мен уақытын, шыңдамайтын таланты мен сабырын, ақшасы мен өлшейтұғын бақытын, орындайтын нәпсінің құр әмірін, сәтсіздіктен сабақ алмас болсаңыз. Миыңызды толтырып ап кейіске, тазаламай тарта берсең еңіске, болмай жатып даңғойлықпен толсаңыз, қартайсаңда әлі бала болсаңыз, талпынсаңыз биік ұшқыр арманға, қиялыңыз айналса егер орманға, ортаңыздан қолдау көрмей жүрсеңіз, сынақтарға сыр білдірмей күлсеңіз, онда бұл кітап сіз үшін. Міне.
еңбектеген жастан еңкейген қартқа дейінгі адамдардың барлығына бұл кітап арналған, Бақдәулет. Рахмет аға, көп бүгінгі осындай алтын уақытыңызды бөліп, менімен келесідей сұхбат бөлісіп, және өз сұхбатыңызда өмірлік тәжірибелеріңізге алған сабақтарыңызды бөліскеніңіз. Әлбетте біздің көрермендер де осы сіздің бүгінгі айтқан, бүгінгі бөліскен әрбір кеңестеріңізді жүректерінде, жадыларынан ешқашан шығармайды деген мен үміттемін. Және тағы да алдағы уақытта осы секілді өзге де пайдалы сұхбаттарыңыз болады деп ойлаймын. Және болашақта осы біздің көрермендер де сізбен бірге сұхбатымызды асыға күтетін шығар деп сенемін. Көп рахмет. Бүгінгі сұхбатты соңына дейін көріп тыңдағандарыңыз үшін барлықтарыңызға алғысымыз шексіз. Рахмет, Бақдәулет, өзіңе де. Жалпы адам бұл дүниеге келген соң өзінің өмірде жиған терген білімін кейінгі жас ұрпақтармен бөлісу керек. Менің кітаптарым бірінші ешқашан жоқ демеде, қазақша бизнесте болмасын, барлығындағы түп мақсатым бұдан бір пайда табайын, атымды даңқымды шығарайын деп емес. Өзіммен қалыптасқан білімімді осы 50 жылдағы өзіммен бірге алып кетпей, бір пайдалы дүние болса да, бір қазаққа, бір қазақтың жасына пайдасын тидірсе деген оймен жасалған дүниелер. Сондықтан біреуге бір пайдасы тиіп жатса, онда біз бақыттымыз. Өмірге текке келмедік деп есептейміз. Рахмет, құрметті көрермендер.